Достар, қалдарыңыз қалай? Менің YouTube каналымда 80% адам тіркелмей қарайды екен. Достар, ұмытып кетпей, менің каналыма тіркелеміз, лайк басып, пікір қалдырамыз, қолдаймыз. Сіздердің қолдауларыңыз маған шабыт сыйлайды. Сондықтан тіркелеміз. Достар, жалпы Ескастор порталында тауарды ұтып алғаннан кейін өте бір назар аударатын зат. Сіз міндетті түрде договорда көрсетілген контакты нөмірге хабарласып, тауар жібергей жатқаныңызды міндетті түрде ескертіп айту керексіз. Қандай документтерді бірге салу керек, соны анықтап сұрап алғаныңыз жөн. Себебі Госзакуп не болмаса О-маркет порталынан ұтып алып, заказ қабылдап, тауар жіберген сияқты бұл жерде жібере алмайсыз. Документтің дұрыстығына бұл жерде өте назар аударады. Мысалға алып көретін болсақ, мына жерде бір затты сіз егер ұтып алатын болсаңыз, бұл Екібастұз қаласына жіберудің ешқандай бір проблемасы жоқ. Сіз заказчикке сөйлесесіз, қандай да бір керек документтерін ішіне саласыз, каш-поштамен уақытын келісіп жібересіз. Бұнда да сұрауым мүмкін, жаңағы қандай да бір көлікпен алып келетін болсаңыз, көліктің жаңағы документтерін жібересіз, кіресіз, сол мекемеге кіретін адамдардың аты жөні деген сияқты. Егер сіз поштамен жіберген жағдайда, пошта өзі хабарласады, сол керек өзінің мәліметтерін береді, солай кіреді. Бұндай бір ірі қалаларда ешқандай бір проблема туындай бермейді. Поштамен жіберсеңіз де. Енді бір мынандай бізде де жағдайлар болады. Мына жерге қарайтын болсақ, осы мекеме Қаражанбас мұнай тауар ұтып алсаңыз, мысалға айтып отырмын, осындай мекемелер өте көп. Бұның жаңағы орналасқан жаңағы мекеме үлкен қалада болады. Ақтауда болуы мүмкін, Атырауда болуы мүмкін, Астанада, Ақтауда болуы мүмкін. Кейбір тауарларды сол үлкен қаладағы складтарында қабылдайды. Кейбір жағдайда болады, олар қабылдайды, жаңағы мұнай бұрғылап жатқан жерге сізге жеткізу керек болады. Оны сіз қалай білесіз? Оны сіз адрес поставки деген жерден оқисыз. Мына жағдайда жаңағы бұл Маңғыстау облысында Түпқарағай район Қаражанбастың өзіне алып бару керек. Бұл дегеніңіз, қателеспесем, Ақтаудан 150-200 шақырым алыс орналасқан болу керек. Яғни сіз бұл мекемеден затты ұтып алып, сіз осы жерге жеткізетін болсаңыз, Ақтаудан ары логистика табу сізге өте қиындау болады. Тапқан күннің өзінде де сізге біраз іздеу керек, сонымен қатар қымбатырақ шығып кетеді. Енді бір ескеретін жағдай, жаңағы кейбір мекемелер, сіз қабылдап алатын адаммен хабарласасыз, сал жібересіз. Ешқандай мәселе жоқ, барған кезде қабылдай салады. Енді кейбір мекемелер болады, мына жерге қарап көретін болсаңыз, міндетті түрде сізге ескертіп жазып қойған. Сіз қандай да бір тауар жіберетін болсаңыз, жіберуден бұрын 3 күн бұрын документтер сіз жіберу керексіз деп.
Яғни сіз осы тауарды жіберуден бұрын не істейсіз? Накладнойыңызды шығарып аласыз, соны печать басасыз, соны сканерлейсіз, сонымен қатар жіберген жатқан заттың сертификаттарын барлығын сканерлейсіз. Солай осы мекемеге жаңағы мында көрсетілген поштаға жібересіз, сондай пошталарға жібересіз. Сондықтан ол жақтағы адамдар осы документтердің барлығын қабылдап, дұрыстап жібере бер дейтін болса, сіз жібере бересіз. Егер қандай да бір жерде қатыгездікесіз, осыны түзетесіз дейтін болатын болса, солардың барлығын түзетесіз. Егер қандай да бір ол мекеме тараптан сізге толтыру керек, шаблондарды толтыру керек болатын болса, сол шаблондарды толтырып, қолыңызды қойып, печатыңызды басып, сканерден өткізіп, тағы да жібересіз, тағы да тексеріп, барлығы дұрыс, енді жібере беріңіз деген кезде жібересіз. Егер сіз ешқандай бір келіспей, документіңізді тексертпей, осындай бір мекемелерге жібере салатын болсаңыз, барған кезде сіздің товарыңызды қабылдамай қою мүмкін, бірінші. Сонымен қатар қандай да бір документтеріңіз толық емес, теріс болатын болса, сізге қалтаңызға тағы да шығын болады. Яғни ол документтерді сіз поштамен саласыз, өте жылдам жеткізу керек болатын болса, басқалай жолмен жібересіз. Сондықтан өте эскасторда да документке мұқият болу керексіз. Сонымен қатар бұл жерде бізде енді Госзакуп порталында, О-маркет порталында хабарласасыз, бір мекемеде жаңағы бір завхоз бар, оның нөмірін аласыз да жеке қалай болса солай сөйлесе бересіз, сұрағыңызды сұрап аласыз деген сияқты оңайырақ ол жерде. Ал мына компанияларға келетін болатын болсақ, үлкен компанияларда бұл тек қана сізбен телефонмен сөйлесіп отырмайды. Міндетті түрде жаңағы өзіңізге керек заттың барлығын договорда көрсетілген поштаға жазып жібересіз. Толыққанды договорға жазып жібересіз. Мен ИП осындай договордың нөмірін жазып, осы бойынша хабарласып отырмын, осы договор бойынша осындай сұрағым бар еді, не болмаса қандай бір жағдаймен ары қарай біреуге сөйлесу керек болатын болса, соның контакт нөмірлерін жібере аласыздар ма деген сияқты ақпараттарды сұрайсыз. Міндетті түрде жаңағы пошта арқылы сізге жауап береді, пошта арқылы керек документтерді жіберіп, солай сөйлесіп отырасыз. Сондықтан осы заттарға достар мұқият болыңыздар.